Жарық, қалайсыздар? Біз бүгін сабақ қарап жатырмыз. Үшінші класс. Қызымыз екеуміз сабақ қарайық деп жатырмыз. Бізбен бірге сабақ қарасыңыздар. Математика. Бізде Кто шарит, то картошку жарит. Так, давай, доча. Господа. Картошканы жарить еткенді қайтесің? Давай, сабақ қарайық. Просто хочу жрать картошку. Картошка потом жарить етесің. Эй, Сабақ қарай. Подставка. Подставканың өзі қорқынышты ғой. Подставканы до такой степени черновик қылып жібергенің қалай кетті? Мынау не мынау? Ай, ай, ай. Бет қайда? Бет менде всегда же. Ой, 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 білмеймін, сен қалай адам боласың. Қасыңызға келейінші. Көрінбейші. Немене, көріну керек па саған обязательно? Иә, қыз болу керек маған. Давай, шығар есепті. На, давай, отыр, шығар есепті. Қане, әкелші дәптерлеріңді. Ойбай ай, дәптерлерің тұра қорқынышты. Ужас. Мына есептеріңді, мектепте аяқтамаған есептерді аяқта. Сызғыш қайда? Неге сызғышпен сызбайсың? Мынау не? Қисық, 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 қисық. Сызғыш бар міне. Е, неге сызғышпен сызбайсың? Мына мынаның бәрі бар. Мынау не мынау? Мам, Ау, что делать? Каша? Так кеш батқанда сен каша жейсің ба? Е, каша жейді екен ғой. Менің қайда ана ручкам? Иә, ана қойып қой. Один момент. Один момент, два момент.